Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Раку Геймер. Бүгін біз тегін пиар жасаймыз. Бір жаман жаңалығым бар менің. Ол мен енді жай ғана Майнкрафт менің немнен шықпайды, каналымнан. Себебі менің каналымда бір баг болып қалады. Каналымда емес, енді өзімнің соткамда бір баг бар. Сол баг енді Майнкрафтқа кірілмейді. Алдын мод жазып, творческий өзім ойнап жүр едім. Сол модтың кесірінен кірілмей қалды. Қанша өшіріп, қайтадан жазсам да кірілмейді Майнкрафтқа. Енді сол шықпайды, кешіріңіздер. Басқа версиядағы Майнкрафт жазып алып, сол Майнкрафтпен енді басқа бір выживание жасайтын шығармыз енді, білмеймін. Ал бүгін бізде пиар. Сіздер Name KZ арнасы жазылып кетулеріңізді сұраймын. Бұл арнада сіздер қызықты видеолар көре аласыздар. Мінекей, мысалға, міне, мына видеосына тоқталсақ, бұл жерде мен пиарлаған, бұл осы видеосында мені пиарлаған. Интролар жасайды, мен оны білемін интро жасайтынын. Машинаға қар лақтырып қаштық. Не, сәлем, Слендермен бірге қызықты видео арнасы деймін бе, сондай сұрақ жауап міне, осындай қызықты видеолар шығады. Бұның несі, каналы 4 күн бұрын ғана ашылған. Осыған жазылып, қолдап кетейік. Бізде екінші арнамыз бар. Ал ендеше екінші арнаға кеттік. Жалғастырамыз. Міне, осы бала, екінші арнамыз. Бұл жерден, кешіріңіздер, жерден сіздер қызықты видеолар қарай аласыздар. Міне, видео деген затқа кірейік, плейлистіге. Енді астына қарай істесек, как играть и где FUT Draft пак на ПК 3, FUT Draft пак ашу, сұрақ жауап рубрикасын түсіреді екен. Және де жақында осы мені не істеді, пиарлады. Міне, пиар тегін істеймін, үлгеріңіз деген видеосы. Бұл жерде мені пиарлады. Осы видеосына кіріп, қолдап кетіңіздер. Біз енді видеоны аяқтайтын шығармыз. Енді бізден не шықпайды, жай ғана Майнкрафт видео көптен шыққан жоқ, білем. 6 күн болыпты видео шықпағанына, кешіріңіздер. Енді сабақ не, сабақты үлгере алмай жатырмын. Бұл арнада неше подписчик екен өзі? Алты подписчик. Мен тіркеліп қояйыншы, таба алмай жүрмін осы. Достар, енді осы видеоны аяқтаймыз. Ендеше қош, сау болыңыздар.